Сәлем достар, бүгін сіздерге осы уақытқа дейінгі өскен акцияның құнын көрсеткім келіп отыр, және де маған Apple компаниясынан дивиденд түскен болатын, және де комментарий жазылған бір-екі сұраққа жауап бергім келіп отыр. Біріншіден, мендегі қазіргі жалпы активтің құны 94.409 теңге. Менде бұл дивидендтен түскен ақша 1121 теңге. Және де қазіргі кегок менде көп уақыт болды, минуста жатыр. Банк оф Америка менде 45% қойсып 4676, Халық банкі 294 теңгеге 7,43% өскен, және Сбербанк 951, Форд 112%-ға. Яғни менің салған ақшам 2 еселеніп өсті, 5562 теңгеге өскен. Жалпы құны қазіргі менде 2 штук бар. Мен алған кезде міне 2482 болған, ал қазіргі құны 5562 теңге. Apple таңертең ғана қараған кезімде оның құны 59 мыңға дейін жеткен болатын. Қазіргі күні 55301 болып қапты. Қазіргі кезде, дәл қазіргі уақытта, қазіргі уақыт 12:33, осыдан 1-2 сағат бұрын құны 59 мың болған болатын. Сондықтан маған келіп тұрған пайдасы 3151 теңге болып тұр. Ал енді дивиденд маған 0.14 доллар дивиденд түскен болатын. Яғни мында көрсеңіздер, бұл акция Apple деп тұр. Маған 0.14 доллар алдында түскен болатын, яғни 2 айдың 12-сі күні. Мен оны менің шотымда тұру үшін мен оны доллардан теңгеге айырбастап алған болатын. Сондықтан ол теңгеге айырбасталып 417, курс 417 кезіндегі сонымен айырбасталып мендегі жалпы дивидендтердің құнына келіп түсті. Және де комментарий жазылған бірнеше сұрақтар бар. Регистрация жасаған кезінде промокод деген бар. Промокодты жазбай қойсаңыз, тіркеле берсеңіз болады. Промокодсыз тіркеле беруге болады. Оны жазып қажет жоқ. Одан кейін ақшаны қалай шығарып алуға болады дейді. Ақшаны шығарып алу, оны Freedom 24 сайтынан да істесеңіз болады. Және мысалға 24-тен көрсетейін. Мысалға сіздің акцияңыздың міне мысалға қазір қайсын мысалға Банк оф Американы алайын. Ол жерден продать дейсіз да, менде бір-ақ штук продать деп сатып жібересіз де, сол арқылы сіз карточкаңызды енгізу арқылы ақшаңызды аударып алсаңыз болады. Түк қиындығы жоқ. Және де мұндағы менің ақшаның көрсеткіші Tradernet сайтына қарағанда екі түрлі. Неге десеңіз, бұл Freedom 24 сайтындағы ақшаның құны біраз уақытқа қарай артта, ал мұнда әрбір секунд сайын ауысып, яғни шын нені көрсетіп отырады, бағасын, құнын. Сондықтан мен көбінесе осы Tradernet KZ сайтынан не көріп отырсаңыздар, және ғана не ауысып отыр. Осы сайт арқылы қарап отырам, ал сатып алатын кезде Freedom 24 сайтын қолданамын. Сол сатып алу үшін, сатып жіберу үшін, ақшаны шығарып алу үшін продать деп басасыз да, ол 3 күн ішінде сіздің не жерге свободное средство деп тұр ғой, сол жерге сізге ақша болып түседі. Сол ақшаны сіз қазір көрсетейін. Осы жерге неңіз жазасыз, иіңіз жазасыз, ақшаны жазасыз, мына жерге реквизитіңіз жазасыз,
осылай подтвердить дейсіз, болды, ақшаңыз сіздің счетыңызға түседі. Сол бүгінше осы. Рахмет. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сұрақтарыңыз болса қалдырып кетіңіздер, жауап беремін.